Ендеше балалар, бүгінгі тәрбие сағатымызды бастамас бұрын әнұранымыздан бастайық. Бәріміз орнымызға тұрамыз. Әнұранымызды бірге айтамыз. Алтын күн аспаны, алтынның даласы, еліңдің дастаны, елімен қарашы, ертеден намыс шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, менің жерім, гүлім болып, елдің елін, жырым болып, төгілемін елім, туған жерім менің, Қазақстаным. Балалар, бүгінгі біздің тәрбие сағатымыздың аты менің отаным Қазақстан екен, иә? Отан дегенімізді кім қалай түсінеді? Қол көтеріп жауап береміз. Отан дегеніміз Жанболат айтады. отқа қарағанда ыстықтай отбасымыз. Дұрыс. Отан деген ол біздің отбасымыз. Қуаныш. Отан отбасынан басталады. Дұрыс. Тағы да кім айтады? Отанға не жатады, балалар? Қол көтер. Бекнұр. Туған жер. Отанға жер. туған жер жатады. Дұрыс. Тағы да Алима. Қазақстан жатады. Дұрыс. Қазақстан жатады. Сосын тағы да кім айтады? Соңғы біреу толықтыратын. Мұхаммед Али. Біздің Еліміз, дұрыс. біздің еліміз Отанымыз ол отанымызға жатады. дұрыс. Ортамыз, туған жеріміз, осының бәрі отан деп аталады екен. Біздің отанымыз қандай? Атауы? Қазақстан. Дұрыс. Ендеше Заманбек келе ғой. Бірінші тұрған сөзді оқы ғой. Өз елім өлең төсегім. Дұрыс. Бізге қарайықшы бәріміз. Отан отбасынан басталады дейді. Яғни біздің отанымыз дұрыс, отбасынан басталады. Отбасыға бізде кімдер жатады? Анамыз, және де бауырларымыз жатады. Яғни ең кішігірім отбасы ол үлкен отанды құрайды екен. Келесі, отан оттан да ыстық дейді. Бұл сөзді кім қалай түсінеді? Жанболат. Отан біздің отбасымыз, біз өз жерімізден туылғанбыз. Иә, отанымызды құрметтеу керекпіз, және ол бізге отанымыз оттан да ыстық болу керек. Яғни отан үшін біз қызмет етеміз, отанымызды қорғаймыз. Сол себепті отан бізге оттан да ыстық болады екен. Келесі, отан елдің анасы, ел ердің анасы дейді. Яғни отанымыз ол әрбір отбасының үйінде жақсы көру сезімінен басталады, иә? Және келесі бізде сендерге осы отан тақырыбына байланысты мен мақал-мәтелдер алып келдім. Қазір бұл жерде түрлі смайликтермен бір мақал-мәтел жазылған. Сендер осы мақал-мәтелге қарап, қандай мақал-мәтел екенін табу керексіңдер. Бірінші мақалға қараймыз. Отан. Қол көтер. Айта ғой. Отан да ыстық. Дұрыс. Отан, яғни Қазақстанымыз, біздің отанымыз оттан да ыстық дейді. Келесі мақалды қараймыз. Не берілген суретте? Отан. Отан үшін. Дұрыстап ойланамыз. Отан үшін еңбек етсең, халыққа сүйген бала боласың. Дұрыс. Дұрыс па балалар? Иә. Мынау ше? Мынау қандай мақал? Мынау ненің суреті? Алтын. Дұрыс, алтын. Мынау? Есір. Сонда қандай мақал болды? Жазыңыз. Жарайсың. Дұрыс. Келесі. Мынау кім бізде? Дұрыс. Анасы. Мынау? Толықтайсың айтасың. Ер деп беріледі. Ердің, ердің. Бұл жерде біріншісі анасы, мына жерде баласы деп айтамыз. Толықтай. Алина, Отан Отан ердің анасы.
біздің жүрегі біздің отаны бір. Тілегі бір. Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық. Жарайсың. Дұрыс па балалар? Келесі. Отбасы. Жарайсың. Отан отбасынан басталады. Және де соңғы бізде туған жер деп аламыз мынаны. Мынау не суреті? Яз депті және шуа деп айтамыз, иә? Сонда қандай болды? Дұрыс. Жанболат дұрыс тапты. Жарайсыңдар. Келесі бізде тапсырма. Бәрі түсінікті болды ғой, иә балалар? Мен қазақтың ұлттық аспаптары және қазақтың ұлттық ойындары атты осындай қағазда берілген. Және де бұл жерге сендер осыған сәйкес, яғни аспаптарға не жатады және ойындарға не жатады, соны бұл жерге жабыстыру керексіңдер. Топпен бірге орындаймыз. Бірінші топқа сендерге аспаптар, екінші топ ойындар сендерге. Бірге жұмыс жасаймыз. Иә, дұрыс. Бірінші топ болды, екінші топта болды. Ендеше бірінші топта Алинұр, Заманбек, Венера үшеуі, екінші топтан Алимансор, Жасмин, Талшын шығыңдар. Қандай жұмыс орындадық? Бір-бірімізде бірінші топтан бастаймыз. Ендеше аспаптарды атап шығыңдар. Үскірік, тұрғыра, асатаяқ, жетіген, дауылпаз. Дұрыс. Бұлар бізде нелер болды? Қазақтың? Дұрыс. Ұлттық аспаптары болды, иә? Ендеше отырамыз. Дұрыс сендердікі. Келесі топ. Күрес. Теңге алу. Иә. Алинур. Бір, екі. Шапақ ақтар. Екі, үш, төрт, бес. Шапақ ақтар. Екі рет айнал. Екі. Шапақ ақтар. Nerede bakıyorsun? Besleri. Bir, yedi, üç, dört, beş. Üç, dört, beş. Üç, dört, beş. Келесі. Biz otanımızda qoramız gerekmiz, және де сүйіміз gerekmiz. Отан ыстық. Біз елімізді қорғауымыз керек және де жақсы көруіміз керек.